Қара, қандай сандарды көріп отырсың? 8 қосу 4 тең 13. Ал бұл дұрыс есеп пе? Дұрыс емес деп ойлаймын. 13 шығару үшін бір сіріңкені алып тастау керексің. Қай сіріңкені аламыз? 13 шығару үшін қандай сан болу керек? Жоқ, ол дұрыс емес. Жоқ, жоқ, бір сіріңкені аламыз, Абу, қоспаймыз. Аламыз, мынаны қайтар. Ойлан, тағы да ойлан. На, есепке қара. 13 шығу үшін қандай сан болу керек? 13 шығу үшін Бір сіріңкені аласың. 4 немесе 8-ден аласың. Қайсынан аласың? 8-ден. Дұрыс, жарайсың. Не болды сонда? 9 қосу 4 тең 13.